Ел жаңалықтарына оралсақ, бүгін Елордада 2014 жылдың ең үздік соттары аталды. Қазақстан студиялары одағы жариялаған байқаудың мақсаты әділ сотты жүргізудің жоғары сапалылығын қамтамасыз ету бойынша соттардың жұмысын ұйымдастыруды одан әрі ынталандыру және соттардың ішіндегі ең үздігін анықтау. Байқау қорытындысы бойынша өңірлік соттардың арасында бірінші орынды Солтүстік Қазақстан облыстық соты, екінші орынды Жамбыл облыстық соты, үшінші орынды Павлодар облыстық соты иеленді. Жоғарғы сот төрағасы Қайрат Мамидің айтуынша, республика соттары жыл бойы өз жұмыстарын ұйымдастыруды жақсарту бойынша белсенді шаралар қабылдады. Бұған өңірлерден келіп түскен алғыс хаттар мен жылы лебіздер дәлел, дейді ол. Бүгінгі алып атқан марапат Солтүстік Қазақстан облысы судьялары үшін жоғары жауапкершілік, үлкен міндет. Сондықтан алда да біз сот төрелігін сапалы атқаруда базық тәжірибемізді, күш қайратымызды заңға қызмет жасауды ары қарай жоғары деңгейде жалғастырамыз.